Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la fahma lana illa ma fahhamtana innaka antal jawadul karim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم ذكرنا بما نسينا أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah nasip etse, Allah Tағаланың қалауымен бүгін сіздермен дәрісімізді одан ары қарай жалғастыратын боламыз. Сіздермен бастаған кітабымыз Рисалатул Мустаршидин деп аталатын имам Харис әл-Мухасиби рахимахуллахтың кітабы еді. Бұл кітаптан алатын бізге пайда, бұл дәрістен алатын пайдамыз мұсылмандық жүрісімізді, мұсылмандық өмір сүруімізді дұрыстау және нәпсі тәрбиесі. Ең маңыздысы, бұл жерден ешқандай бір үкім алынбайды. Бұл біздің шынайы мұсылман болуымызға себебін тигізетін кітаптардың біреуі, еңбектердің біреуі. Өткен дәрісімізде Али радиаллаху анхудың сөзін талқылап түсіндірдік. Бүгін сол бағытта имам Харис әл-Мухасиби рахималлах былай деп бізге өсиет айтады. Уәлем, біл, әнна сабра минал имани, иманнан болған сабыр, мұсылман адамның сабыры, биманзилати раси минал жасади, денеде бастың рөлі қандай болса, мұсылман адамның сабыры да сондай орында дейді. Бұл жерде иманнан болған сабыр дегенге жақсылап мән беру керек. Имансыз болған сабыр, шүкір, ой, пікір, оның ешқайсының пайдасы болмайды. Бұл иманмен болғаннан кейін ғана, жаңа ғұламамыздың айтқандай, сабыр, мұсылман адамның сабыр етуі, бұл бас адамның денесінде қандай маңызды рөлі болса, мұсылман адамның, жалпы мұсылман адамды бір дене деп есептейтін болсаңыз, оны ұстап тұрған, бас ретінде тұрған сипат, ол сабыры дейді. فَإِذَا قُطِعَ الرَّأْسُ ذَهَبَ الْجَسَدُ كُلُّهُ дейді. Себебі, егер адамның денесіндегі бас жоғалатын болса, онда оның толықтай денесі жоғалады дейді. Себебі, біз айтамыз ғой, негізі жүрек бұл адамның денесінің бір моторы сияқты да. Үлкен бір мәшине болса, сол осы дене деген механизмге күш беріп тұрған нәрсе жүрек. Бірақ сол жүрек болсын, адамның иманы, біздің жаттағанымызды жүрекпен түсіну деп жатамыз ғой. Бірақ енді медициналық тұрғыдан қарасаң, ол бір ғана кесек етті. Бірақ біз оны бұлай материални тұрғыдан емес, рухани тұрғыдан қарайтын болсаң, барлық руханияттың негізгі өзегі жүрек болады. Бірақ сол жүрекке әмір ететін, жүректі бұрыстан дұрысқа қарап шығаратын, ол не? Адамның ақылына байланысты. Ақыл қайда болады? Ақыл баста болады. Сол үшін де бұлай хақиқи тұрғыдан ойласаңыз да, немесе мағынауи тұрғыдан ойласаң да, бассыз адам, ол ессіз адам деген сөз ғой. Біздің қазақта сөз бар ғой, басы жоқ адам, есі жоқ адам деген сөз. Бастағы мақсат не? Оның басында тұрған, миында тұрған оның ақылы да. Ал бұл мағына тұрғысынан түсініп жатырмыз. Ал хақиқи тұрғыдан расымен алып қарайтын болсаң, басы жоқ адамның денесінен ешқандай пайда жоқ. Біздің Ханафи мазхабында сурет мәселесін айтқанда айтады ғой. Егер бір мүсін болса, оның басын кесіп тастасаң, ол мүсін тұрған жерде намаз оқи бересің. Ондай мүсін, сондай суреті бар нәрсе сенің денеңде, киіміңде болса, ештеңе етпейді. Себебі бір заттың бар болуына үкім беретін нәрсе оның басы дейді. Сол сияқты ғұламамыз бізге мысал келтіреді. فَإِذَا سَمِعَتَ كَلِمَةً تُغْضِبُكَ فِي عِرْضِكَ, егер сенің намысыңа тиіп, сені ашуландыратын бір сөз еститін болсаң дейді, сенің намысыңа тиіп, сені ашуға алдыратын бір сөз естісең,
фаъфу васфах. Оны кешіріп біл, кешірімді бол, және оған жұмсақ қара дейді. Оған мейіріммен қара дейді. Кешіру керек, және оған жұмсақты, мейірімді қарау керек. Неге? Фа инна залика мин азмил умур. Өйткені бұл мұсылман адамның жасау керек болған жақсы амалдарының ішіндегі ең қиыны және ең жақсысы дейді. Азмил умур деген, бұл біздің шариғатымызда осындай бір термин бар. Бұл не нәрсені білдіреді десеңіз, мұсылман адамның Алла үшін жасаған жақсы амалдарының ішіндегі ең қиыны, ең қатты сынаққа түсетіні, және сол қиындығына қарай ең көп сауап алып беретін амал. Азмул умур деген осы. Мұсылман адамның басына келетін ең жақсы амалдардан болып есептелінетіні, оның намысына тиетін, оны ашуландыратын бір сөз айтылғанда, оған кешіріммен қарап, оған жылы қарау дейді. Қала Умар ибн ал-Хаттаб радияллаху анхума. Омар радияллаху анху былай дейді. Керемет сөз айтқан екен. Мән хафаллаха лам яшфи ғайзаху. Кім Алладан қорқса, ол ешқашан ашуын көрсетпейді дейді. Кім Алладан қорқса, ол ашуын көрсетпейді. Уаман иттақаху лам ясна ма юриду. Ал кім Аллаға тақуалық қылса, онда ол өзінің қалағанын жасай бермейді дейді. Өзінің қалағанын жасамайды. Басқа бір риуаятында бұны былай деп ашықтайды. Кім Аллаға тақуалық қылса, тақуалық қылудың астарында не? Алладан шынайы қорқу бар да, бүткіл дене мүшесімен қорқу бар да. Кімде осындай сипат болса, ол өзінің қалағанын жасай бермейді де, Алла жақсы көрген нәрсені ғана жасайтын болады деген сөз дейді. Яғни өзінің қалағанын жасай бермейді деген сол. Біздің ақидамызда мынандай нәрсе бар ғой. Адамның, бүткіл пенденің, адамзаттың, барлық жаратылыстың жасап жатқан жақсы амалы да, жаман амалы да, оның ішінде не? Аллахтың ирадасы бар. Аллахтың қалауы бар ол жерде. Алланың қалауынсыз, Құранның аятындағыдай, бір ағаштан жапырақ та жерге түспейді. Алланың қалауынсыз. Барлық нәрседе Алланың қалауы бар. Жаман күнәлі істе де Алланың қалауы бар. Алайда соны жасап жатқан адамдар оны өз ерік жігермен жасайды. Сол үшін олар сұралады. Сондықтан адам егер шынайы Алладан бүткіл денесімен қорықса, онда ол не жасайды дейді? Ол өзінің ерік жігерін Алла жақсы көретін амалға ұмтылдырады. Өзінің нәпсісі қалаған, өзінің шахваты қалаған нәрсені жасай бермейді. Алла қай амалды жақсы көретін еді? Имам Абу Ханифа рахималла ақидада бізге түсіндіреді оны. Аллах тағаланың махаббаты, Алланың разылығы бар амалдар, олар қандай амалдар десе, олар Алланың бұйырған бұйрықтарын орындау барысында адам Алланың махаббаты мен разылығын алады дейді. Және әміріне бойұсынған болады. Біз білеміз, Алланың әміріне бойұсынған адам, ол ешқашанда оның амалы зая кетпейді. Алланың әміріне бойұсыну дегеннің астарында осы да. Қиналмау керек сол үшін. Аллахтың бұйрығына бойұсынуда адам қиналмау керек. Оның астарында міндетті түрде не бар? Сауап бар. Біздің Ханафи мазхабында мынандай бір керемет ереже бар да. Ғалымдардың ғалым болуының да дәрежесін қараңыздар. Біздер көп күнәға барып қоятындығымыз осы дінді дұрыс түсінбегендігімізден. Алла бізге Құранда бір бұйрық берсе, ол бұйрық бізге 24 сағат келіп басымызды шұқып тұрмайды. Тек шамамыз жеткен жерде ғана, және себебі келген кезде ғана сол бұйрық біздің басымызға келіп түседі. Қазір құптан намазының уақыты кірген жоқ. Құптан намазын сұраламыз ба қазір біз? Дәл қазір осы жерден біреуміздің жанымыз алынып кетсе, 20 минуттан кейін кіретін құптан намазынан сұраламыз ба? Сұралмаймыз. Себебі оның себебі келген жоқ әлі. Алайда Алла тағаланың, бұны біздің ханафилар ғана айтады. Алла тағаланың өзінің құлдарына тыйым салған нәрселері, ол әрқашан оның басына келіп тұрады дейді. Тыйым салған нәрселер. Егер сен Аллахтың тыйымынан тыйылған болсаң, сонда сен әрбір секундыңа сауап жазылатын болады. Мысалға Аллах тағала айтты ғой, зинаға жақындамаңдар деді. Өсімқорлық, өтірік айту. Шариғатта тыйым салынған, қайтарылған нәрселер бар. Біздер осыны Алладан қорқып, Алла үшін күнәлі істерден бас тартсақ, мысалға қазір
барлығымыз осы жерде отырғандар арақты харам деп жақындамаймыз, Құдай сақтасын деп. Оны ішіміз жақсы да көрмейді ол арақты. Біздің арақты осылай жек көріп, Алла әмірет, Алла тағала оны бізге харам қылды деп осылай жүруіміз біздің әрбір сәтімізге Аллаға бойсынып жүргендігіміз үшін әрбір сәтімізге сауап беріледі. Біз Алла тағала бізге қандай бонус беріп қойғанын түсініп тұрсыз ба? Бұны ғалымдар айтпаса біз түсінбейміз оны. Сонда біз Аллах тағаланың тыйған нәрселерінен әрбір сәтімізде тыйылу арқылы біз 24 сағат бойы Алла тағалаға итағат етіп жүрміз деген сөз. 24 сағатында бар. Ал енді осының қадірін білу керек те тек. Алладан қорқу, Алла үшін өмір сүру деген осындай болады. Сіз оны жасап жүрсіз да, бірақ білмейсіз не істеп жүргеніңіз, өзіңіздің дәрежеңізді білмей жүрсіз. Бірақ Аллах тағала оны басқа бір дүние берген, бірақ осындай мүмкіндікті бермеген, сізге беріп тұр, бізге беріп тұр ғой. Аллаға шүкір. Омар радиаллаху анхудың сөзін жалғастырамыз. Уалаула яумул қиямати, егер қиямет қайым болмағанда еді, лакана ғайра ма тарауна дейді. Сіздің көріп тұрған нәрселеріңізден басқа нәрсе орын алатын еді дейді. Егер қиямет қайым болмағанда, онда біздің қазір көріп жүрген нәрселерімізден басқа нәрсе орын алатын еді. Қазір көпшілік адам, біздің қазақ бұның кәдімгі дөп басып айтқан ғой. Құдайдан қорықпағаннан қорық деп. Құдайдан қорықпағаннан. Себебі бұл дүниеде Алла тағала бір адамға мансап берді, күш берді, дүние берді. Ол сол нәрселерді қолданып, оның аяқ тартатын адамы да болмайды да оны. Ол әкесін тыңдаудан қалған, анасын тыңдаудан қалған, үлкенді де тыңдамайды. Неге? Себебі мансабы бар да. Ешкім тыңдамайды. Енді бұл адам Құдайдан қорықпаса, онда бұл адамнан қорқу керек болады да. Себебі бұл өзінің осындай жаман мінезімен, өзінің осындай зұлымдығымен көптеген бейкүнә адамдарға қиянат келтіріп қояды. Түсінікті болды? Бұндайлардан сақ болу керек. Ал ол мейлі анасын тыңдамады, әкесін тыңдамады, ол ешкімнен басынан сөз асырмайды, былайша айтқанда. Әй дегенге тоқтамайды да. Бірақ қияметте жауап бересің, есебі болады деп Құдайды айтқанда тоқтайтын адам болса, онда оған бір зат айтуға болады да. Сол үшін ондай залымдарға бірінші жасап жатқан ісін тоқтатпау керек та, оған бірінші Алланы және қиямет қайымның бар екендігін таныстыру керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ең алғаш пайғамбар болып келген кезде Меккенің мүшриктеріне, менмін деп отырған, дүние тауып отырған сол жердегі атақты беделді кәпір мүшриктерге пайғамбарымыз не айтты бірінші оларға? Алланың бар және бір екендігін айтты да. Олар бар екенін біледі мүшриктер. Алланың бір екенін айтты. Және қияметті айтты. Қияметте есептің болатынын айтты. Сосын осы екеуінің арасында қалай өмір сүру керек екендігін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әрбір сәтіне қарап айтты. Үкімді бірден кеп басына төге салған жоқ олардың. Бірінші оларды беттерін бері қаратып алу керек болып тұр да. Басынан сөз асырмай қалған Абу Лахаб, Абу Жахилдар секілді адамдар ол Алланың айтқан аяттарын талқылап тұрды ғой. Мұхаммед деп тұр ғой. Қазір күнімізде бар ғой адамдар сондай. Басынан сөз асырып, жаңағыдай пенсияға шыққанға дейін сондай бір бастық болып үйреніп қойған. Оған уағыз айтып отырсаң, сенің Мұхаммедің өйстіп айтқан ба деп айтып отыратын адамдар болады да. Тура солардың айтқан нәрсесін күнімізде сөйтіп айтатындар болады да. Сенің Мұхаммедің. Сонда Мұхаммед бәрін білген ба деген сияқты бір класстас сияқты әңгіме айтып отырады. Ол адамға бұл Мұхаммед деп айтатын сөздерді құрту үшін оның аузынан. Оған бұл өмірге не үшін келгендігін, Алланың бар екендігін, бұл өмірдің хикметін, даналығын, Алланың хикметін түсіндіру керек. Оны танып бастағаннан кейін, енді Алланың құзырына барасың, өмір бар жерде өлім бар деп арқырай түсіндіру керек. Бірақ бұны да көрдік, кейбір жерлерде өмір бар жерде өлім бар деп өлімді айтсаң, бұл ешкімнің жасыра алмайтын ақиқаты ғой. Бұған дәлел жоқ, бұған қарсы шығатын. Бірақ басқа айтқан ақиқат сөздерге адам айтыр, өзінің кластасының немесе ішіп жүрген досының сөзін дәлел қылса да саған бірдеңе қылып айтып келеді айтыр. Бірақ өлімді айтқан кезде адамдар саған қарсы тұра алмағандықтан сенің аузыңды жабуға тырысады тек. Сен қой. Немесе тұрып кетеді. Түсіндіңіз ба? Сондықтан бәрібір айналып келген кезде біздер мына дінді жеткізу барысында
жеткізу, ход деп айтамыз ғой, дінді жеткізу, жолын дұрыс таңдау керек. Сол таңдаған күннің өзінде де болмады деп шықпаңыздар, себебі жүректердің иесі біз емес, Алла. Алла нәсіп еткен кезде болады, Алла қай уақытта нәсіп етеді, сол кезде келеді. Мынау мықты сөз да, мынау Омар радиаллаху анхудың ең соңғы айтқаны: "Валаула яумул қиямати лакана гайра ма тарауна". Егер қиямет қайым болмағанда, сенің көргеніңнен басқа нәрсе орын алады дегені осы да. Өзіңізді ойлап қараңыз да, қиямет қайым болмайтын болса, Құдай сақтасын, мысал ретінде да, сіз бен біздің жүрісіміз бұндай болмас еді ғой. Біздер қазір мұсылман ретінде уайымдаймыз ғой. Қалай өлеміз ертең? Өліміміз қандай болады? Ертең Аллах тағаланың алдында есепке барғанда таразымыз қалай басады? Амал дәптеріміз не болып жатыр? Алланың құзырында, махшарда біздің халіміз қандай болады? Біздің күйіміз қандай болады деп уайымдаймыз ғой. Қиямет болғандығы үшін бізде уайым болады да, сол уайым бізді көп нәрседен, жамандықтан қайтарады, жақсылыққа қарай бізге күш береді. Әрбіріңіз осы сөзге мысалымыз да, әрбіріміз өзіміздің мысалымыз. Иман еткендердің барлығы өз алдына мысал болсын. Вараи хаммак. Имам Харис әл-Мухасиби сөзін жалғастырып айтады. Вараи хаммак. Өзіңнің бір мақсатың, бір қызығушылығың болса, соған дұрыстап мән бер. Сен не нәрсеге қызығып жатсың, не нәрсеге мақсат қойдың, соған дұрыстап мән бер және соны қорға дейді. Сенің қызығушылығың дұрыс нәрсеге болу керек та. Және дұрыс нәрсеге қызыққаннан кейін де ол нәрсені не істеу керек? Қорғау керек. Бұған мысал ретінде келесі мәтіндер ашықтайды қазір. Енді не істеу керек? Мен мақсатымды, менің қызығушылығым интерес деп айтады ғой жалпы. Әр нәрсеге интересовать ете берме деп тұрды. Сен өзіңнің мұсылман адам, мұсылман ретінде не нәрсеге қызығу керек? Не нәрсені уайымдау керек? Соны тауып аласың. Соны тапқаннан кейін осы нәрседен айырылып қалмау керек. Ол міне көркем мысал келеді. Ваштағил би ислахи нафсика ан айби гайрик дейді. Басқа біреудің айыбын, кемшілігін көруден сақтанып, өз нәпсіңді дұрыста дейді. Басқа біреудің кемшілігін көруден сақтанып, өз нәпсіңді дұрыста, өз нәпсіңді емде дейді. Бұл жерде басқа біреудің айыбын көру, кемшілігін көру деген мәселелерде бірнеше нәрседен бір мысал беріп өтейік қазір. Сосын ары қарай иншалла оны көре жатамыз. Суфиян ибн Хусайн әл-Уасити рахималла, сондай ғалымдардан, бұл кісі табиғин көрген кісілерден, Хусайн ибн Уасити. Суфиян ибн Хусайн рахималла. Бұл кісі өзінің замандағы табиғиндардан болған Ияс ибн Муауия әл-Музани деген кісіге барады. Ол кісі сол уақытта Басра қаласының қазысы болып тұрған уақыт еді. Мына оқиға өте үлкен бір ғибрат алатын оқиға да. Барып тұрған кісі үлкен ғалым. Ал сұралайын деп тұрған кісі ол сол уақыттағы бір қаланың қазысы, табиғин. Қазы деген бұл екінің бірінің қолынан келетін не емес, міндет емес бұл. Бұл жұмыс емес, бұл қызмет емес. Бұл не? Алла жолында үкім беру. Қазының үкімі ол Алланың үкіміндей болып түседі. Сондай қызметті атқарып жатқан кісі бұл. Қазыда барлық нәрсе болу керек, былайша айтқанда. Исламның, мұсылмандардың қазысында барлық нәрсе болу керек. Енді айтады, Суфиян ибн Хусайн деген кісі айтады, рахималла. Мен табиғин болған Басраның қазысы жаңағы Ияс ибн Муауия әл-Музаниға барып, бір кісі жайында сұрадым дейді. Бір кісі, бір адам жайында сұрадым дейді. Сол кезде ол маған қарап тұрды да былай деп жауап берді дейді. Ағазаутар Рум деп сұрады дейді. Сен Римнің әскерімен соғыстың ба деп. Жоқ дейді. Сен Индияның әскерімен соғыстың ба? Сол кездегі болып жатқан, соған дейінгі болған соғыстарды айтып жатыр ғой. Ана парсылар мен римдіктердің арасында соғыс болады. Сол соғыстарды айтып жатыр да. Сен сол соғысқа қатысқан ба едің? Түріктермен болған соғысқа қатыстың ба сен дейді. Ана кісі айтады, жоқ, мен сол соғыстарға ешқайсысына қатысқан жоқпын дейді. Сонда қазының айтқан сөзі ғой.
афасалима минка рум ва синт вал хинт ва турк валам юслим валам яслим минка ахукал муслим дейді. Сенен Римнің, Индияның, Синттің, түріктердің әскерлері аман қалған екен, соғыспай. Ешқайсысы өлмеген екен сенің қолыңнан. Бірақ сенің тіліңнен мұсылман бауырың аман қалмапты дейді. Дұшпанның әскеріне соғысу бұйырмаған да саған. Бірақ өзіңнің мұсылман бауырыңа тіліңмен соғысу бұйырған да. Және өзіңнің мұсылман бауырың сенің тіліңнен аман қалмапты дейді. Бұл қатты сөз да. Осыны естіген Суфиян ибн Хусайн рахималла айтады. Осы сөзді естігеннен кейін ешкім туралы талқылау, біреудің айыбы, біреу туралы сөз қозғауды қоятын болдым дейді. Бұдан кейін қызық болмай қалды маған ешқайсысы дейді. Біздің күйіміз сондай да қазір. Бізге енді түсінікті болу үшін Ұлы Отан соғысын айтамыз ғой енді. Соғыста болып па едің деген. Мына соғыстар кішкене түсініксіз болады ғой бізге. Сіз Ұлы Отан соғысына қатысып едіңіз деп сұрау керек болады да оған. Қатыспаған болса, онда ол тілмен де басқа мұсылман бауырларына зиян көрсетпеу керек болады. Біздің күйіміз енді қиынау. Алла сақтасын, Алла бізге жеңілдік берсін, күш қуат берсін. Бір мұсылман бауырымыз жайында ол туралы жаман сөз айтуда, жаман сөз былай тұрсыш, ауыз жыбырлау, ой ойлауда болмайды. Негізі Аллах Тағала мұсылман адамның барлық ойынан сұрай бермейді ғой, бірақ сұралатын ой болады да. Мұсылманның Аллахтың құзырында сұралатын ой болады. Ол ой мұсылман бауыры жайында жаман ойлау. Жаман ойлау. Ақсы жоқ. Амал былай тұрсын, сөз былай тұрсын. Байқадыңыздар ма? Жаман ойлауға ақымыз жоқ. Демек, біздің тіліміз былай тұрсын, ойымыздан да мұсылман бауырымыз аман қалмаған болады. Бұл затты қалай тоқтатамыз? Не айтасың дейтін болсаңыздар, Ибн Уахб, мысырлық ғалым Ибн Уахб рахималла өзінің бұлай тәжірибесін айтады. Ол кісіде біреудің ісіне араласып кететін, байқамай ғайбат айтып қоятын нәрсе болған болып тұр ғой. Ол кісі айтады, мен өзімді сол басқа біреудің айыбынан, басқа біреуді ғайбат айтудан қайтару үшін өзіме бұлай деп уәде бердім дейді. Егер біреуді ғайбаттасам, бір ғайбатқа бір дирхам деп қалтамнан шығын шығаруды бекіндім дейді. Біреуді артынан сөз айтып қойсам, бір дирхам деген бір күміс ақша. 1000 теңге деп айтайықшы. 1000 теңге біреуге бір сөз айтсаң. Сөйтіп өзіме серт бердім, сосын осыны амалға асырдым дейді. Біреудің артынан сөз айтып қойсам, ғайбат айтып қойсам, жаман сөз айтып қойсам, жаңағыдай айыбына айып келтіріп қойсам, біреудің кемшілігін ашып қойсам, осылай қалтамнан ақша шығарып тұрдым дейді. Күндер өте келе маған бұл нәрсе ауыр тиді дейді. Қай нәрсе? Қалтамнан ақшаның шығуы ауыр тиді дейді. Ақшам азайып жатыр, дүнием кетіп жатыр дейді. Сосын осының құтылу үшін, қалтамнан ақша шықпау үшін мен ғайбат айтуды да тоқтаттым дейді. Түсіндіңіз ба? Нәпсімен тәрбиелеу деген осындай болады да. Нәпсіні сізді айналдырып келіп құлатайын деп жатқан жерінен оны өзің құрыққа түсіресіз. Ақылды мұсылман деген сондай болады. Енді біздерде ғайбат деген көп жиі болады ғой, жаңағыдай нәрсе. Бізге қатысы жоқ нәрселермен көп айналысамыз. Бір сынап көріңіздер да. Ондай бір 1000 теңге басқа болмаса да, 5 теңге деген келмейді да, оны бере бересің ғой. Бірақ, сол сияқты өзіңе бір ауыр тиетіндей ойланып, бүйтіп қалтаға қолды салып шығаратын кезде ойланатындай бір сумманы қойып, ғайбаттан осылай қайтуымызға болады екен да. Бұл тәжірибеден өткен Ибн Уахб рахималлахтың жасаған өзіне жақсы амалы. Фаиннаху кана юқалу. Жаңағы сөзіне былай деп мысал беріп жатыр. Фаиннаху кана юқалу. Адамдардың арасында мынандай бір сөз бар дейді. Кафа бил мар'i айбан ан ястабина лаху минан наси ма яхфа алейхи мин нафсихи. Адамның өзіне жасырын болған басқа біреудің айыптарын ашуы, оны жарыққа шығаруы адамға айып ретінде жеткілікті дейді. Бір адамға айып ретінде жеткілікті болады, басқа біреудің жасырын болған нәрселеріне қол сұғып оны ашуы. Айып деген не ол?
Біздің қазақта айыптымын деп айтады ғой, сөз бар ғой. Ол не деген сөз? Не түсінесіздер одан? Өзінің кінәлі сезіну. Немесе бұның біздегі кінәлі сезіну деген мағынасы да бар, бірақ бұның астарында жәбір көрсету деген нәрсе де бар. Жәбір көрсету, зиян тигізу деген де мағынасы бар. Айып деген осы. Арабтың сөзі ғой, айыбун деген сөз да. Енді қараңыз, бір мұсылман, ашықтап түсіндірейік, бір мұсылман өзіне қатысы болмаған адамдардың іс әрекетін, соны қазбалап, өзіне қатысы болмаған нәрселермен айналысса, ол осы әрекетімен сол бауырына жәбір көрсеткен болады, оған зиян келтірген болады, оған бір өзі соған бір амал жасап, бұл адам кінәлі сезінген болып есептеледі. Демек, бұл амалдар нені керек етеді? Соңында кешірім сұрауды, тәубе етуді керек етеді. Сонда біздер егер өзімізге қатысы болмаған басқа бір мұсылмандардың, басқа адамдардың айыбына қол сұғатын болсақ, біз одан кешірім сұрауымыз керек болады, және Алла Тағаладан тәубе етуіміз керек болады. Бұның жалғасы бар, әлі біткен жоқ. Әу ямқутан наса фима яти мислаху. Бұл сондай жаман адам болып тұр ғой, қараңыз. Жаман адам да. Өзі басқа біреулердегі жасырын болған. Пәленшенің неше қатыны бар, ол жұмыста неше айлық алады, ол деген сияқты әңгімелер де сондай. Сол өсек әңгімелер ғой, өсек, ғайбат, пайдасы жоқ нәрсе. Өзіне қатысы болмаған деген нәрсені алдын бір дәрісте айтқан едік қой, оны қазір де айтамыз иншалла, уақыты келеді. Енді қарасаңыз осы жерде, бұл адам басқа біреулердің үйінде болып жатқан нәрсені білгісі келеді да, бірақ әу ямқутан наса фима яти мислаху. Адамдар тура сол затты өзіне жасаса, олар жақтырмайды да, бірақ. Біреудікін білгісі келеді, бірақ басқа біреулер бұған жасса, жаңағыдай қабағы тырысып, оны жақтырмай шыға бастайды. Ол дұрыс емес та. Бұл енді өзіңнің айыбыңа, сенің жеке меншігіңе біреу бас сұққан кезде, оған егер жаңа разы болатын болсаң, біреудің айыбын көре бер деген сөз емес. Екеуі де болмайды да бұның. Мысалға, мен жеке өзім, менің 4 осы шаңырағымның ішіндегі отбасымның, бала-шағамның ортасында не болып жатқанын сырттағы адамдардың білгенін қаламаймын. Және сырттағы біреулердің үйінде не істейтінде маған қызық емес. Маңыздысы ол менімен көріскен кезде, немесе басқа мұсылмандармен сол адам кездескен кезде арадағы мәмілесі мұсылмандық мәміледе болса болды, жеткілікті. Оны қияметте есепке тартатын мен емес қой, Алла ғой. Мені де есепке тартатын сіз емес, Алла ғой. Сол үшін мұсылман адам ақылын салып ойлап қараса, бұл заттың дұрыс емес екенін өзі ақ біледі. Бірақ біздер көбінесе осы нәрсеге бас сұғып жатамыз да. Біреудің ісіне араласамыз. Бұл зат дұрыс емес. Әу юзия жалисаху. Және адамға айып ретінде өзін кінәлі сезінуге жеткілікті болатын нәрсе, ол жалисаху дейді. Жанындағы отырған өзінің жолдасына, досына, мұсылман бауырына не кедергісін келтіру, зиянын тигізу. Жанындағы. Жалисун деген сөз бір мәжілісте бірге отырған адам. Немесе бір көлікте жаныңда отырған адам. Деген сияқты ғой. Жаныңда отырған адам ба? Соған сенің зияныңды тигізу, сенің өзіңді кінәлі деп сезінуіңе жеткілікті болатын нәрсе. Және бұл жерде сен не істеуің керек? Одан кешірім сұрауың керек, Алла Тағалаға тәубе қылуың керек. Мұсылман адам, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисінде бар емес пе, мәжілістің әдептерінің ішінде. Екі адамның ортасында бір орын тұрса, рұқсат сұрамайынша отыруға болмайды. Әдебі сондай. Келесіңді сұрайсың. Мына жер бос па, отыруға бола ма деп сұрайсың. Болады десе отырасың. Рұқсат бермесе отырмайсың. Және саған рұқсат берсе, ол екеуі кәдімгі намазда отырғандай тізелерін бүгіп отыр да. Сен ортасына келдіңді, ай машалла деп тұрып бетіп, молдасыңды құрып, тізеңді олардың аяғының үстіне шығарып отырбасаң, ол болмайды да. Жаныңдағыларға кедергіңді келтіріп, өзіңді кінәлі сезінудің мысалдары осындай. Жай ғана нәрсе, жай ғана. Намазда сол үшін қайта-қайта құрметті жамағат телефондарымыздың даусын басып қояйық. Басқа намазхандарға кедергісін келтірмесін.
деп айтатындығымыздың бәрі содан ғой. Ол сіздің телефоныңызды қызғанғаннан емес та. Бұл расымен мен аят айта алмаймын бұған, әлбетте. Телефонды өшіріп тұрсын деген хадисті де айта алмаймын. Бірақ мұсылманға лайық емес екендігін айтуға болады да. Ол сіздерге байқалмайды ғой, бірақ мына жерде имамдыққа шығып тұрған адамға, имамдыққа шығып жүрген адамға, Құран оқып тұрған кезде арттағы дауыстардың оның қандай ойын бөлетінін, оның Құран оқуына қандай шатасуына зиян тигізетінін білмегендіктен түсінбеуі мүмкін көп адам. Бірақ жаныңыздағы адамнан қарағанда бірінші имамға қатты зиян тиеді оның, білесіз ба? Сізден артық дыбыстың шығуы, телефонның шығуы, артта бала шағаның ойнап жүруі, білесіз ба? Имамның ойын қатты бұзады. Имамның ойы кетсе, намазды мына жерде бүткіл жамағаттың намазын мойнына аманат қылып алып тұрған имам емес пе? Енді астары не болады? Бүткіл мына жердегі жамағаттың аманатына қиянат келеді. Көрдіңіз ба? Мұсылман адам бір дене ғой, мұсылман адам бір дене деген. Сіздің қырсықтығыңыз, сіздің тәкаппарлығыңыз мына жердегі қаншама сіздің әкеңіз келіп тұрған шығар мүмкін, сіздің бауырыңыз келіп тұрған шығар осы саптың соңғы жағында. Оның да зиян көруіне алып келеді. Өзімізге қаламайтын нәрсені басқаға да қаламау керек болады. Әу яқула фи наси ма ла яънихи дейді. Және адамға өзіне кінәлі, адам өзін кінәлі қылып сезінуге жеткілікті болатын нәрсе ол ән яқула фи нас, адамдардың арасында ма ла яънихи, өзіне қатысы болмаған нәрсені айту дейді. Өзіне қатысы болмаған. Ал өзіне қатысы болмаған нәрсенің не екенін қайдан білеміз оны? Біз өткенде бір сөзбен айттық. Молла Алиул Қари рахималлахтың танымы бойынша ол былай. Өзіңе қатысы болмаған нәрсе деген сөз, бір мәжілісте отырғанда сен үндемесең мұқтаж болынбайтын нәрсе дейді. Түсінікті болды ма? Сен ештеңе айтпай ақ қойсаң да сенің сөзіңе ешкім мұқтаж емес. Демек сенің осы сөз айтуың бұл қатыссыз нәрсе, артық сөз деген сөз. Ал егер сен сөйлемесең, бұл мәжілісте айтылып жатқан әңгіме ашылмайтын болса, бір қорытындыға бара алмайтын болса, онда сенің сөйлемей қалуыңа болмайды. Сен шындықты жасырған болып есептелесің. Осылай сезіну керек. Адам өзінің орнындағы, менің бұл жерде қаншалықты маңызым бар, менің сөзім қаншалықты маңызды деп білгіңіз келсе, осыған қарайсыз. Егер сіздің сөзіңіз осы жердегі әңгімеге салмағын тигізсе, онда болады. Тигізбесе, онда сіздікі не болады? Мәлә яғних болады. Бұл нәрсемен айналыспау керек. Ал енді бұны жасап қойса, бұл адамның кінәлі сезінуіне жеткілікті амал дейді. Яғни бұл Алла тағалаға кешірім сұрап, тәубесін жасап, күнәсін кешірілуін сұрау керек болады. Вастамил лиллахи ақлака битарки тадбир. Алла үшін ақылыңды қолдан. Қалай? Алланың берген себептерін тәрк етумен дейді. Аллахтың берген себептерін тәрк етіп, ақылыңды Алла үшін қолдан дейді. Бұның мағынасы былай. Аллах тағаланың өзінен басқаның бәрі жаратылған. Ғылыммен айналысу барысында Аллах тағаланың көрсетіп қойған себептерін ғылымды алдыға шығарып, Алланы жоққа шығарып тастама деген сөз. Түсінікті болды ма? Мысалға, физиканың, химияның, немесе басқа да ғылымның мәселелері болады ғой. Аллах тағаланың себебі оның бәрі жай ғана. Күн мен түннің айналуы, сондай бір элементтер болады деп оны зерттеп жатады ғой. Ол ақылдың тапқан себептері оның барлығы. Бірақ оның артында тұрған, соның бәрін құрастырушы, жоқтан бар етуші, оны мезгілден мезгілге ауыстырушы, соның барлығына күші жетіп тұрған кім ол? Алла ғой. Алла жайында ақылыңды қолдан дейді, кез келген жерде себепке қарап, жаңағыдай материалист болып кетпе дейді. Материяға қарап, Аллахтың құдіретін жоққа шығарып тастамау керек. Қолдануға болады ақылды, бірақ орнымен. Себебі ақылдың шегі бар. Ол шектен асқан нәрседе ақыл жүгірту, ол адасушылық қалып келеді. Ақылдың шегі бар. Алайда адамдар сол ақылдың шегіне дейін қолданып көрмеген да. Қолданып көрмеген. Себебі ол ақыл толықтай, біздің миымыз, ақылымыз толықтай жұмыс жасап тұрған жоқ. Ол жатыр, бір жағы жұмыс жасаса, бір жағы демалып жатыр деген сияқты. Бір жағы жаңағыдай мәңгі бақи неге отпускаға шығып кеткен деген сияқты ғой. Бірақ оны қанша 100% қолданған күннің өзінде ол шекарасынан ары қарай аса алмайды. Яғни Алла тағаланың бізге білдіртпеген нәрсесін біле алмайсың. Құдайдың берген нәрселермен өмір сүріп, осыған разы болып, осы нәрсеге қуана берген жақсы емес пе?
мұсылман болып Аллаға иман етіп, біз иман етіп Алланы таптық қой, білесіздер ме? Сіз ғалым емессіз, профессор, наук емессіз, осы жерде отқандарыңыз. Біреуіңіз ана жерде сварщик, бірдеңе сварк дейсіз. Біреуіңіз жаңағыдай мал бағасыз, біреуіңіз қасапшысыз деген сияқты ғой. Бірақ профессор, науктардың таппаған нәрсесін сіз тапқансыз ғой. Сіздің ақылыңыз соған жеткен. Бірақ оның ақылы себеп салдарға қарап жаратушысын таппай қалған. Сіздің ақылыңыз Алла тағала иман беріп, сіз Раббыңыз таптыңыз ғой. Қандай бақытты адамсыз. Бұның қадірін білу керек, жоғалтып алмау керек. Алла тағалаға көптеп шүкіршілік ету керек. Вастаин биллахи аля сарфил мақадир. Алла тағаланың маңдайыңа жазған тағдырларының жүзеге асу барысында Алладан жәрдем сұра. Тағдырды біз жазған жоқпыз. Алла бізге тағдыр жазды, солай ма? Пешенемізге жазған деп айтады ғой. Маңдайымызға жазған нәрсе деп айтады. Маңдайымызға жазылған, иә, бірақ бізді мәжбүрлемеген. Ол жазылған. Не үшін? Тағдыр деген мәселеде сіз былай түсініңіз. Тағдырдың жазылуының бір хикметі Алла тағаланың аса құдіретті. Алла тағаланың еш нәрсе жаратылмай тұрып бәрін білгендігін, соның білуші екендігін түсіндіру үшін берілген нәрсе деп түсініңіз. Ойлаңызшы, сіз жоқсыз да, бірақ Алла тағала сіз ертең қай уақытта жаратылып, қай күні не жасайтыныңызды білген, Алла тағала. Білгеннен кейін соны жаздыртты, бірақ мәжбүрлеген жоқ. Енді Алла тағала өзінің білген нәрсесін, біз Алланың мүлкіміз, Алладан басқа нәрсенің бәрі Алланың жаратылған нәрсесі ғой, жаратты ғой. Алла өз мүлкінде не жасаса да өзі біледі ғой, сенен менен сұрамайды ғой. Енді бұл жерде Алланы айыптауға болмайды. Сен өзіңнің үйің ішінде не істеп атқаныңнан бізге есеп бермейсің ғой. Және оны біз талқыламаймыз ғой. Сіз айтасың ғой, шаруаң болмасын деп айтасың, өзім білем, бұл менің отбасым. Сол сияқты Алладан басқаның бәрі Алланың жаратылған нәрсесі болғандығы үшін, мынаны неге бүйтті? Бізді бүйтіп қойды да ертең бізді сұрай ма деп айту, ол хақсыздық болады. Бұл біз жақтан кінә болып есептеледі. Ал енді Алла біздің басымызға не жазғанын білмесек, бізге не істеу керек болады енді? Алладан жәрдем сұрайық. Я Раббым, бізді өзіңнің разы болған амалдарыңды жасауымызға нәсіп ет. Дейсің де, соған қарап ұмтылыс жасайсың. Егер Алла тағала сенің жүрегің шынайы болған болса, дұғаң қабыл болған болса, саған сол жолды жеңілдетеді, соны жасайсың. Ал егер сенің жүрегің шынайы емес болса, дұғаң қабыл болмаған болса, мұнафық болған болсаң, ықылассыз болсаң, ол болмайды да. Соған қарай сенің Аллаға жақындау жолың жүзеге аспай қояды. Демек, ол сенің өзіңнің қалауыңда, өзіңнің ерік жігеріңнен шыққан нәрсе. Маңдайыма жазылған екен деп жата бермеңіздер. Қайда баратынымыз жазылып қойды екен деп, сіз тозақи жәннат екеніңізді білмейсіз ғой бәрібір. Адам ретінде, мысалға, біреу сізді бір жерге шақырса, ол жерде не болатынын білмейсіз ғой. Бірақ бәрібір де дайындалып барасыз ғой сіз. Өзіңіздің пендешілік нәрсеңізбен дайындық. Бұлай болып қалса, бүйтеміз. Сапарға шығып баратсыз да, не болатынын білмейсіз бірақ. Бірақ не істейсіз? Дайындықпен шығасыз. Болып қалса деп артық ақша алып шығасыз. Сол сияқты Алла тағала бізге жәннат не тозақ беріп жатқан, біздің маңдайымызға не жазғанын біз білмегендіктен жақсысына ұмтылайық та. Бәлкім сол нәрсеге дөп келіп қалып, Алла бізге жәрдем беріп, жәннатқа кіріп кетерміз. Мына жерде отырудың өзі де жайдан жай емес қой. Андай уағыздарға келіп, сабаққа қатысып, бұл Аллах тағаланың жақсы көрген амалдарынан да. Осы жерден тоқтайық, иншалла, келесі дәрісімізде ары қарай жалғастырамыз. Аллах тағала баршаңыздан разы болсын.